орталық азия мемлекеттерінің басшылары қырғыз еліндегі оқиғаларға байланысты бірлескен мәлімдеме жасады қазақстан тәжікстан түркменстан және өзбекстан президенттері бауырлас елде болып жатқан оқиғаларға қатты алаңдап отырғанын айтты ел басшылары қырғызстандағы тыныштық өңірлік қауіпсіздік пен орталық азиядағы орнықты дамудың маңызды фактор екенін атап өтті мәлімдемеде қырғызстанның барлық саяси партиялары мен қоғамдық ұйымдары бейбітшілік пен тыныштықты қамтамасыз ету үшін күш жігерін біріктіріп туындаған мәселелерді конституция мен ұлттық заңнаманы сақтап отырып шешет деп үміттенеміз деп жазылған сондай ақ ел басшылары бір ауыздан орталық азиядағы ынтымақты одан әрі жандандыру мақсатында біз қырғызстан халқының бірлікке бейбітшілікке дербес дамуға және өркендеуге деген ұмтылысын үнемі қолдаймыз деген үндеуін жеткізді